Мысалы Қазақта мынандай сөз бар. 18 мың ғаламның Раббысы Аллаға деген сөз бар. Мадақ болсын деген бір сөз бар. Қазақ дири 18 мың деген санды айтады. 18 мың деген сан қайдан шықты? 18 мың деген сан Табариді, имам Табаридің үлкен тәфсірі бар. Тәфсіршілердің атасы, бабасы болған. İbn Cerir at-Tabari'nin tefsirinde Elhamdülillahi Rabbil Alemin Alemlerin Rabbisi olan Allah'a madak olsun degen ayetin tefsirinde kança alem var de. Alem derdin de tur sen kança alem var degen suraqqa kelgen kezde ataqtı tabiğin qatadadan bir rivayet var. Sol alemlerden sanı 18 000 degen rivayet var. Demek bizim babalarımız İbn Cerir at-Tabari'yi okuyan. Сол сөзді әлгі жерден алып, өзінің тілдік айналымына не істеген? Қосқан тілдік айналымына. Сол сөз 18 мың болып, сол жерден түскен. 18 мың ғалам деген сөз бізден басқа халық айтпайды. Мадақтардың барлығы, тағы басқасы деген сияқты. Әлемдердің қанша әлем бар екенін айтады. Біздің қазақ елі бірақ қадап 18 мың екендігін айтады. Себеп, ол анау әлгі қатадан келген rivayetka süyünüp aytıp jatkandı. Meselen, kelesi bir misal. Kur'an-ı Kerim'de Salih degen paygamber jayında aytıladı. Salih degen paygamber. Salih paygamberinin kavmi kim? Samud kavmi. Ya? Salih Samud kavmin çağırgan. Samud kavmi oğan iman keltirmey oğan. Sıydıp Allah olarga azap jergen. Birinci yıl katarının kökten tamşı tüspey. Jer kuarıp Kuan bolup ketken. Keyin öz ara aytıp ne degen? Mana jerde bireu jur bol paygamberim degen. Soğan barıp aytayık degen. Keyin paygamberga kelip ne degen? Biz sağan bir neşe şartpen iman keltiremiz. Mına turgan taudan ne çıksın? Bir buaz ingen çıksın. Tüyü deyip aytıp ingen. Buaz ingen çıksın. O mına kuduktun basına kelip şöksün. Şükkün bitti kelip botalasın. Elge ingen ağzına jasıl şöp çaynap kesin. Sol ingen şükkün bitti botalağan bitti kuduktan ne çıksın? Su çıksın. Salih ne degen? Bu şenlerin şartlarını da orındayım. Kelistik be? Eğer bu çıkart. Tebe Salih'ten eş kümeni bolmağan duğasını kabul buladın. Sen de bırak ne yılasındır? İman keltiresindir. Сүйтіп, әлге түйе бір күн су ішеді, інген, сендер бір күн су ішесіңдер деп келсін. Сонымен әлге талап еткендей, Салих дұға қылғаннан кейін әлге түйе шығады таудың ішіне. Келіп құдық, келіп, інген келіп, шөгеді құдықтың басына. Сол жерде боталай, сол жерде құдықтан не шығады? Су шығады. Сонымен інген бір күн су ішеді, ел бір күн су ішеді. Сонымен бір күні ел налый. Мына енген қайдан келді? Адамның қанағатсыздығы деген шексіз ғой. Сен су жоқ еді ғой сенде итақты. Е? Сүйтіп не істейді? Әлгі інгенді өлтіруге бел байлайды. Інгенді шалайық деп. Сүйтіп Құранда айтады, олардың ішінен бірнеше топ адам шығып дейді. Ішінен ең бір оң бағаны, ең бақытсы пышақты алып тұра ұмтылды дейді Алла. Ішіндегі ең оңбағаны, ең бақытсызы тұра ұмтылды дейді. Сол адамның аты кім екенін білесіз бе? Сол оңбағанның бақытсыздың аты Қодар, білесіз бе? Қодар. Түсіндіңіз бе? Аты Қодар ибн Салиф, ибн Кәсірде, ибн Табариде бәрі сол екен. Аты жөні Қодар ибн Салиф. Осы тұра ұмтылған. Әлгі ингенді шалуға, сөйтіп ингенді шалған адамның оңбаған бақытсыз деп Алла сипаттаған аты Қодар ибн Салиф. Қазақ арасында, біздің еліміздің арасында ең жағымсыз оңбаған тұлға Қодар. Ең оңбаған образ, әдеби образ, тілдегі образ ол Қодар. Ол Қодарды қазақтар ойдан шығармаған. Әлге ибн Жәрир, ибн Жәрир Табаридің, имам Қортубидің, ибн Кәсірдің тәпсірлерін оқыған тауып алған Қодардың оңбаған екендігін. Салих пайғамбардың қыссасын толығымен білген,
Және сол ең бақытсыздың қодар екендігін біліп, өзінің тілдік айналымдағы әдебиетке сол оңбаған адамның образын қодар деп сипаттаған. Сол үшін қазақ елегіскенде жақтырмаған біреу не дейді? Қодарсың ба не дейді? Бір істі балталап жүргізбей атқан адамға да сөйтіп айтады, сен не, қодарсың ба не дейді? Бұлардың барлығы қайдан алынған? Сіздер көріп отқандай түгелдей шариғаттан алынған іс екен. Бұлардың барлығы нені көрсе? Бұлардың барлығы біздің дәстүр деп жүргеніміздің, салт деп жүргеніміздің, ғұрып деп жүргеніміздің барлығы шариғатпен тікелей байланысы бар екен. Ол біздің әдебиетімізге де кіріп кеткен, сөзімізге де кіріп кеткен. Әл Маруа компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.